Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырман? Бұқар жырау әдебиетімізде аты әйгілі ірі тұлға. Оның өмірі мен шығармалары туралы деректер тым аз. Ең ақыры туған, өлген жылдары да әр зерттеушіде әр қилы түсіндіріліп келеді. Бұқар жырау өмірінің ел тарихында ақ табан шұбырынды, алқакөл сұлама аталған қатерлі заманда халық көсемі Абылайдың қасында өтіп, оның қиын сәттерде ақыл кеңес беретін қабырғалы бие аталған. Осында ел тағдыры шешілер ауыр күндерде жырау ханға дұрыс бағыт беріп, азаттық пен тәуелсіздіктің биік қорғаны болып отырған. Ол кісінің ақылдылығы мен көріпкел, сәуегейлігі туралы сан алуан аңыздар, әңгімелер бар. Бұқар жырау шындықты бетке айтатын батылдығымен дараланады. Кейбір тығырыққа тығылған саяси мәселелерге орай хан алдында ешкім батып сөйлей алмағанда, жырау ғана қиядан қисын, қиыннан жол тауып беретін болған. Бірде Абылай хан көршілес орыс еліне қарсы жорық ашпақ болғанда, Бұқар жырау мұның немен тынатынын болжап, халық үшін қатерлі жаулық жолынан сақтап қалады. Мұндай жағдай тек ханмен ғана емес, басқыншы жауды жеңу жолындағы әр қилы талас тартыс кезінде болып отырған. Сондай сәттерде де жырау қара ақылды қақ жарып, тек қана шындықты бетке басып айтатын болған. Осы талаптарға сәйкес оның көптеген жырлары Абылай ханға арнау түрінде айтылып, үлкен саяси әлеуметтік мәселелерді қозғайды. Жырау бұл толғауларында азаттық күрестің жалынды басшысы Абылай ханның асқақ тұлғасын жасауға да мол үлес қосты. Бұқар жыраудың өлең толғаулары. Бірінші тілек тілеңіз, бір Аллаға жазбасқа. Екінші тілек тілеңіз, бір шұғыл пасық залымның тіліне еріп аз басқа. Үшінші тілек тілеңіз, үш күлсіз көйлек кимеске. Төртінші тілек тілеңіз, төрде төсек тартып жатпасқа. Бесінші тілек тілеңіз, бес уақытты бес намаз, біреуі қаза қалмасқа. Алтыншы тілек тілеңіз, 60 басты ақ орда, ардақталған аяулың күнінде біреуге тегіннен тегін олжа болмасқа. Жетінші тілек тілеңіз, желкіл деген ту келіп, жер қайысқан қол келіп, сонан сасып тұрмасқа. Сегізінші тілек тілеңіз, сегіз қиыр шар тарап, жер тұлданып тұрмасқа. Тоғызыншы тілек тілеңіз, төреңіз тақтан таймасқа. 90-дағы қарт бабаң топқа жаяу бармасқа. Оныншы тілек тілеңіз, оңай сені көтерген, омыртқасы үзілген, аязды күнде айналған, бұлтты күнде толғанған, тар құрсағын кеңіткен, тас емшегін жібіткен, анаң бір аңырап қалмасқа. 11-ші тілек тілеңіз, омырауы жұпарлы, иісі жұпар аңқыған, даусы қудай саңқыған, назыменен күйдірген, қылығымен сүйдірген, ардақтап жүрген бикешің жылайда жесір қалмасқа. Ай не болар күннен соң, күн не болар айдан соң, құбылып тұрған бәйшешек қурай болар солған соң. Хандар киген қамқа тон, шүберек болар тозған соң, еңсесі биік кең сарай, мортық болар бүлген соң. Төрде отырған қарт бабаң, төресін жаңылар малдан соң, төркін деген бикешің, тіркеусіз ода қайтар малдан соң. Доңғалақ арба жүре алмас, екі арысы сынған соң, жігіт жақсы бола алмас, алғаны жаман болған соң. Қос орда, қосыла қонбас малдан соң, қоспақ өркеш саратан, қом жасамас майдан соң. Төсі аршынды сұлуың, сілкіп төсек салмас малдан соң. Байдың ұлы көрпелдес, шұбалаңқы тартады,
айдап жүрген малдан соң. Үлдемен басын ораған, семсермен шашын тараған, қиғаштап қасын қараған, күлгенде күрек түсі қасқиған, қынай белін буынған, ол не болар ерден соң? Айналасын жер жұтқан, айды батпас демеңіз, айнала ішсе азайып, көл су алмас демеңіз. Құрсағы құшақ байлардан дәулет таймас демеңіз, жарлыны жарлы демеңіз. Жарлы байға тең келіп, жайлауға жарса көшпес демеңіз. Жалғызды жалғыз демеңіз, жалғыз көпке теңеліп, бір жаһанда соғысып, кегін алмас демеңіз. Құландар ойнар қутақыр, қурай бітпес демеңіз. Қурай бітпес құба жон, құлан жортпас демеңіз. Құрсағы жуан боз бие, құлын салмас демеңіз. Қулық туған құлаша, құрсақтанбас демеңіз. Қу таяқты кедейге дәулет бітпес демеңіз. Ей айташы, Алланы айт, аты жақсы Құдайды айт, төрт шариар Мұстафа, мұсқап ашқан ғаламдайт. Тәңірім сөзі бұрқандайт, кәлим Алла Құрандайт. Тәңірім салса аузыңа, жан жолдасың иманды айт. Жамандыққа жақсылық, көктемеген еділді айт. Қарақылды қақ жарған, нау шаруандай әділді айт. Арсы менен күрсіні айт, лаухы менен күләмді айт. Құдіретімен жаратқан 18 мың ғаламды айт. Ақтан сия танытқан дәуітпенен қаламдай, сөйлеу үшін жаратқан сөз анасы сәлемді айт. Тірілікте силасқан ата менен анаңдай, адам үшін жаратқан қызықты нәубет балаңдай. Өлгеннен соң жер жұтқан, қараң қалған денеңді айт. Алла деген ар болмас, ақтың жолы тар болмас. Тар пейілді кең емес, кең пейілді кем емес. Берем деген құтылмас, берік байлаған шешілмес. Қазулы жолдар көмілмес. Қартайсаң қарт бабаңды сыйлай бер. Күндердің күні болғанда, кімдерде кімнің дейсің белі бүгілмес. Кімдерде кімнің дейсің белі бүгілмес. Қақтың үйі мешітті, ақты Құдай шешіпті. Арамзада төкпенің уыз үйін кесіпті. Ибрахим Халил жасады, Тәңірім үйі кебені. Батырлар үшін жаратқан берен сауыт жебені. Сыйлай бергіл көнені, сыйламаған күн құлар, өзін тапқан енені. Ибрахим Халил жасады, Тәңірім үйі мешітті. Құдайды білмес бинамас, Құдайынан кешіпті. Құдайыңа құл болсаң, шын жаратқан ұл болсаң, Құдай тағалам өзі берер нәсіпті. Ұрғашының жақсысы әп жыландай есіліп, боз жорғадай бұлғаны, қырға шықсам көрер деп пана тұтар жылғаны. Ұрғашының жаманы өсек дүкен құрғаны, Құдайының ұрғаны, өсекпенен ғайбатты, зинаменен ұрлықтан, бұрынғы өткен жақсылар онанда жаман десіпті. Аңсаңнан биік тау болмас, бауырынан қашқан күзен көрінбес. Ақшам батпай түн шықпас, ажал жетпей жан шықпас. Ежелгі дұшпан ел болмас, етекті кессе жең болмас. Қараша торғай қаз болмас, шағала келмей жаз болмас. Шаңқан болмай боз болмас, іштен қыңыр туғанды. Тезге салсаң түзелмес, қара қойдың терісін сабындап жусаң ағармас. Қалған көңіл табылмас,
өзіңнен тумай ұл болмас, сатып алмай құл болмас. Құм жиылып тас болмас, құл жиылып бас болмас. Екі жақсы дос болмас, дос болса түбі бос болмас. Ежелгі дос жау болмас, шірне үстінде хаты бар. Ежелгі дұшпан ел болмас, көңілінде кір даты бар. Ежелгі дос жау болмас, айтысқан оның серті бар. Ежелгі дұшпан ел болмас, көңілінде тұтқыр керті бар. Сәлем бір сөздің анасы, ғалек алған данасы. Шығанақтан шырқайды о біреудің танасы. Оның сөзін тыңдасаң, баяғы айтқан жаласы. Өтірікті шын қылған ол Алланың қызыл көзді бәлесі. Айтқанына көнбесе, айдауыңа жүрмесе, көңілінде болған аласы. Бәрімізді сұрасаң, Қотанбайдың баласы, арғындардың сабасы. Қарақожа бас болып, қабылда болғай дұғасы. Жақын жерден шөп жесе, жердің сәнін келтірер. Ағайынның аразы, елдің сәнін кетірер. Абысынның аразы, ауыл сәнін кетірер. Жарқ-жұрқ еткен жайда бар, жарау семіз байда бар. Құйрығы бітеу қойда бар. Қос қанаты күймеген, қанаты бітеу қуда бар. Ат тұяғы тимеген, ақ кірпіш тас суда бар. Әзірейіл келгенде, жан қалар жер қайда бар. Жар басына қонбаңыз, дауыл соқса үй кетер. Жатқа тізгін бермеңіз, жаламенен бас кетер. Жаманмен жолдас болмаңыз, көрінгенге күл кетер. Жақсымен жолдас болсаңыз, айрылмасқа серт етер. Ит жүгіртіп құс салсаң, киген тоның түл кетер. Сыпайы сырын білдірмес, ақырын ғана бүлк етер. Көкте бұлт сөгілсе, көктеп болмас, не пайда? Көкіректен жан шықса, қайтып келмес, не пайда? Дін мұсылман болмаса, тіл мұсылман, не пайда? Қызда қылық болмаса, құр шырайдан не пайда? Ерге дәулет бітпесе, шүлдіреген қызыл тілде не пайда? Мал араға түспесе, құр айтқаннан не пайда? Байдан қайыр кеткен соң, мал да кетер, не пайда? Алыстан қызыл көрінсе, манат емей немене? Көтеріліп ұшқан соң, қанат емей немене? Екі жақсы бас қосса, санат емей немене? Қамшылатып жүгірген, шабан емей немене? Айтқан сөзге түспеген, жаман емей немене? Сұрағанда бермеген, сараң емей немене? Кісі қысын көп жеген, арам емей немене? Іштегі сыр Аллаға мағлұм, сыртындағы қулығы амал емей немене? Сусағанда берген су, шекер емей немене? Химмәт сізге біткен мал, бекер емей немене? Қара арғыма қарса, қарға адым жер мың болар. Есіл көзден нұр тайса, бір көруге зар болар. Батпақты сайға су түссе, атың арып келгенде, өткел бермес кешерге. Қайырсыз итке мал бітсе, аңқам құрып келгенде, саумал бермес шерге. Жаман болса алғаның, химмәтлі туған есіл ер. Киім пішсе ол қатын, жағасы кетер көн түйіп, етегі кетер салпиып, үлгі болмас пішерге. Айтар болсаң Аллан айт, таңертең азан шақырған, даусы сұлу молдан айт, өз жынысының ішінде даусашы тырнан айт, тауық жүнді таз тырна, тақыршақ жерге қонбас па, таралып жүні қалмас па? Ақ сұңқар құстың баласы, ұяда алтау болмас па? Ұяда алтау болғанмен, оның ішінде біреу ақ алғыр
болмас па? Алғырының белгісі ұзақтан жемді ілмес пе? Бірге туған ұялас бізге сауға демес пе? Өзі аштан өлсе де айырып жемін бермес пе? Сөйтіп жүрген кезінде алғырынан айырылса, қанаты түптен қайырылса, құс жаманы жапалақ, оғанда қор болмас па? Адам заттың баласы атадан алтау тумас па? Атадан алтау туғанмен оның ішінде біреуі арыстан болмас па? Арыстанның барында жорғасы болса мінісіп, торқасы болса киісіп, толға малы қамшы алып, толғайда толғай дәурен сүрмес пе? Сөйтіп жүрген кезінде арыстаннан айырылса, қанаты түптен қайырылса, ел ішіне жау келсе, өтініп оны ала алмай, алдына келген жақсының қадірін оның біле алмай, қадір құрмет қыла алмай, артында қалған жамандар бас-басына тозбас па? Бұқар екең біз келдік, ақан төбет байларға. Бесті берсең семіз бер, жаздай бұқар жайларға. Бермеймін деп атама, асауыңды матама, шылбырынан берік тартсам, шамырқанып шамданып, шалқасынан жатама. Алпыстағы бұқардың сілесі құрып қатама, құлдарың мен күндерің мерекеге батама. Келіп едім өзіңнің түнеугі айтқан сөзіңе, тіпті разы болмаймын керегенің басында екі қары бөзіңе. Бермей қалсаң осы жол, жолықпаймын деп ойлама, жортуылды ердің кезіне. Шашырап жатқан қандар көп, шашау жатқан малдар көп. Қайсы бірін айтайын, айта берсем сөздер көп. Үй артында төбешік, ерттеулі тұрған ат болар. Қариясы кімнің бар болса, жазулы тұрған хат болар. Өзіңнен туған жас бала саудагердей сарт болар. Өзіңмен бірге туысқан алаштан бетер жат болар. Сыйынған пірің сарт болар, бір құдайға шет болар. Өтер меден кетер ме, жарлымын деп байғұстар. Байдың малын күтер ме, тайып кетсе табаның, шашыңды берсең жетер ме? Аздың ісі бітер ме, көптің де ісі жетер ме? Көп ішінде бір жалғыз, сөйлеп те сөзі өтер ме? Рулының оғы қалса табылар, жалғыздың тартатұғын жағы қалса табылмас. Әкелі бала жау жүрек, әкесіз бала сұм жүрек. Жиын болса бара алмас, барғанмен орын ала алмас. Екі көзі жәудіреп, тұлым шағы салбырап, күнінде соның ие болғанын білмеймін. Әке бала жау жүрек, жиын болса барады, барса орын алады. Бітірер сенің дауыңды, қайтарар сенің жауыңды. Күнінде тастан өтер жебесі. Арту-тарту бел келсе, атан тартар бүгіліп. Алыстан қара көрінсе, арғымақ шабар тігіліп. Алыстан жанжал сөз келсе, азулы сөйлер жүгініп. Абылай ханның қасында Бұқар екең жырлайды. Жырлағанда не дейді? Соғыспа деп жырлайды. Бұқар екең деген кәріңіз, соғыссаң кетер сәніңіз. Бізден бұрын өтіпті ғазіретті ғалі шеріңіз. Жаулық жолын сүймеңіз, мынау жалған сұм дүние, өтпей қалмас демеңіз. Мұсылман болсаң кетіңіз, Сырдарияның суынан көлденен кесіп өтіңіз. 3 жыл малды ту сақтап, Жиделібайсын жетіңіз. Кісісі 100-ге келмей өлмеген, қойлары 2 қабат қоздаған. Қатын бала қамы үшін солай таман жетіңіз. Менің жасым 93, мұнанда бұлай сөйлеуім, мағанда болар ауыр күш. Өлетұғын тай үшін, қалатұғын сай үшін. Қылмаңдар жанжал ерегіз, бұғылықты қоймасаң, Құдайдың бергеніне тоймасаң, ағаш үйде кәпір болар. Көрерсің содан теперіш. Бұсырманның баласы, сірә бір кеңес құрыңыз. Бір ауызды болыңыз,
қалған елді тастаңыз, бөтен елмен үйір боп, іргеңізді қоспаңыз, кәпір алмас демеңіз, наны қатты жемеңіз, зәбірі қатты бұл кәпір алмай қоймас демеңіз. Шүршіт келем деген сөз барды, көктен түскен 4 кітап. Енжіл атты кәләмда, егер шүршіт келмесін, егер шүршіт қаптаса, алып бір кетер ақтарып көмулі көрден денеңді. Шүршіт келсе сырға көш, ішетұғын су бар, келіп сізді қамайды, үй түндікпен беленді, баяғыдай еркін деп сарыарқада қалмаңыз. Сірә ғана шер енді, шүршіт келсе жарамас, ай түйіңе қарамас, сай суындай сарқырап, қалай көшіп барасың. Найман жатыр өрінде, қырғыз жатыр шөлінде, атың жатыр белінде, түйең жатыр өлеңде. 10 сан алаш билігі, хан Абылай төреңде. Ал тілімді алмасаң, ей Абылай, Абылай, сені мен көргенде, Тұрымтайдай ұл едің, Түркістанда жүредің, Әбілмәмбет патшаға қызметші болып тұр едің. Сен қай жерде жүріп жетіктің, үйсін төле билердің, түйесін баққан құл едің. Сен 20 жасқа жеткен соң, алтын тұғыр үстінде ақсұңқар құстай түледің. Дәулет құсы қонды басыңа, қыдыр келді қасыңа, бақ үйіне түнедің, алыстан тоят тіледің. Қылышыңды тасқа біледің, алмаған жауын қоймадың, алған менен тоймадың, неспеңді елден тіледің. Сен қанжығалы бөгенбай, тақымы кеппес ұр едің, түн қатып және жүредің, Қабанбайдан бұрын найзаңды қашан жауға тіредің. Абылай-ау, Абылай, момынға келіп бек болдың, атаңды білмес құл едің. Атаңның тегін сұрасаң, арқа-ұранды жат едің, қай жерінде төредің. Қаршы менен құзарда, жалаң аяқ жар кешіп, бөз тоқыған сарт едің. Шешеңді және сұрасаң, қай алтынның бу еді, оны да мен білушем. Түрікпеннің төрінде қашып жүріп күнелткен күң еді, жұлдызың тудау оңыңнан, жан біткен еріп соңыңнан. 10 сан алаш баласын аузыңа құдай қаратып, жусатып және өргізіп, жұмсап бір тұрсың қолыңнан. Ақтан болдау күніңіз, арысы менен күрсіге, дау таласты үніңіз. Өзің болған күніңде бір көшке симайды, азаткерде құлыңыз. Ашуланба, Абылай, ашулансаң, Абылай, көтерермін, көнермін, көтеріп қазға салармын. Өкпең менен қабынба, өтің менен жарылма. Орыспенен соғысып, басына мұнша көтерген, жұртыңа жаулық сағынба. Күнінде мендей жырлайтын 93-те қария енді саған табылмас. Ей Абылай, Абылай, қатын алма қарадан, қара тумас сарадан. Қатын алсаң қарадан, алды кетпес баладан, арты кетпес жаладан. Қатын алма төреден, еркегі болар жау жанды, ұрғашысы ер жанды. Төре берер ұл туса, аузы кетпес парадан. Мал жинасаң қойдан жи, майы кетпес шарадан. Ит жинасаң сырттан жи, қойды бермес қорадан. Аталыдан би қойсаң, адаспас жол мен жорадан. Атасыздан би қойсаң, босанбас аузы парадан. Ағар дария су кешпес, қалмақтан алсаң махи бір зайып, сүйегіңді жоғалтпас. Отының болсын жантақтан, қатының болсын қалмақтан, қосының болсын қазақтан. 8 қиыр шар тарап, 4 құбылаңды түгел ғып, төріңде жатып салмақтан. Көкшетауда салдырған
қара үңгір жолдары, шабан таудан жиылып, 5 сан болды қолдары. Өзің қонған Көкшетау, кәпір қала салды, ойла. Жарқайың деген жерлерге шашылып, шеті барды, ойла. Атбасар мен Қалқұтан балығы тәтті су еді, өзен бойын шаңды бап, сүзекісін салды, ойла. Қарқаралы деген тауларға қарқарасын шанышты, ойла. Бетеге мен көденің берекесі қашты, ойла. Ұлытау шеті созақтан, берекелі жерлерден көкорай шалғын көре алмай, шұбырып қазақ кетті, ойла. Нұрада бар Ақмола, Есілде бар Қараөткел. Екі өткелдің аузынан Қараөткелді салды, ойла. Баян аула Қызылтау, оны да кәпір алды, ойла. Шүршітпенен құлақтас, қырғызбенен жұбаптас. Ортасында ұйлығып, кетпейін десе, жері тар, кетейін десе, алдартын қоршап алған кәпір бар. Ұйлыққан қойдай қамалып, бүйірінен шаншу қадалып, сорлы қазақ қалды, ойла. Кеше қара қалмақ бөлінді, бөлінгеннің белгісі бұрхан тархан болысты. Уағдадан азысты, буыршындай тіздесті, жамандықты іздесті, бірін-бірі күндесті. Жаулаған ханын қара оңбас, хан қисайса бәр оңбас. Ханын қалмақ жаулаған, сөйткен қалмақ оңбаған. Сол қалмақтың жұртынан 3 қарқара көк төбе иттей ұлып қалмаған. Бұл үйрек, бұл үйрек, бұл үйректей болыңыз. Судан суға шүйгумен, көлден көлге қоныңыз. Байлар, ұғылы шоралар, бас қосыпты десінде маң-маң басып жүріңіз. Байсалды үйге түсіңіз. Айнала алмай ат өлсін, айыра алмай жат өлсін. Жат бойынан түңілсін, бәріңіз бір енеден туғандай болыңыз. Бұл үйрек, бұрылып ұшар жаз күні. Боз мойынды сұр үйрек, көлге қонар жаз күні. Көгаланы жаратып, көк дабылды байлатып. Байлар ұғылы шоралар, көл жағалар жаз күні. Байлар қызы бикештер, қол бұлғайдау жаз күні. Қымызсыз жиын той болса, қызығы жоқты жаз түні. Қызыл турам ет болса, қызғаныш болар аз күні. Мал бергенің болмаса, пайдасы жоқты аз күні. 12 айда жаз келер, құс алдында қаз келер. Айтып айтпай немене, заманамыз аз келер. Сол заманың келгенде, ата-бабаң қол берген, қожаларың қас көрер, ноғайларды ғалым деп әулиедей көрерсің. Ноғайлардың байлары солар сазандай, сәлдесі болар қазандай. Ақыретке барғанда, ақ сүйекті қор тұтқан, қораны онан зор тұтқан, ноғайларды пір тұтқан, татарсың сонда жазаңдай. Ақсары атан еспелі, ел жайлауға шыққан жұрт, ақтың жолын күзетпей, жамандықты тұтқан жұрт, мамырасып бай болып, байсал тауып жортқан жұрт. Хан жарлығын алмады, ханға тізгін салмады, баяғыдай баршындап, бір ауызды болмады, қас тұрпайы болған жұрт. Садыр қайда барасың, сары суды кебелеп? Сен қашсаң да мен қойман арғымақпен жебелеп. Енді алдыңнан шығайын, жауған күндей себелеп. Ақ мырзамды өлтірдің, ақ сойылман төбелеп. Арғымағым барында жарысқалы келгенмін, азаматым барында алысқалы келгенмін. Жақсы болсаң сенімен табысқалы келгенмін, жаман болсаң шаншысып шабысқалы келгенмін. Сен танымай кетіп барасың, мен арғын деген арыспын, азуы кере қарыспын. Сен бұзау терісі шөншіксің, мен өгіз терісі талыспын. Абылай алдында сен бітсең, құдан далы таныспын. Егер Абылай алдында бітпесең,
атасын білмес алыспын. Көшің кетер бір жаққа, малың кетер бір жаққа, көш соңынан жете алмай, ісің шығар сол шақта. Жар басына қонарсың, жарты лашық тігерсің, аузыңнан ас кетер, қара көзден жас кетер. Бұл қылығын қоймасаң, сонау кеудеңдегі дулығадай бас кетер. Жал құйрығы қаба деп, жабыдан айғыр салмаңыз, қалың малы арзан деп, жаман қатын алмаңыз. Жабыдан айғыр салсаңыз, жауға мінер ат тумас, жаман қатын алсаңыз, топқа кірер ұл тумас. Жаман қатын алғаның төркініне бере алмай, төсегіне жата алмай, тең құрбысы келгенде оңды жауап қата алмай, жалғанда қор болғаның, таудан аққан тас бұлақ тасса құяр теңізге, қанша малы көп болса бай қуанар егізге. Жаманнан жақсы туса, жақсыдан жаман туса, тартпай қалмас негізге. Мырзалық қонаққа пайда, малға қас. Батырлық жолдасқа пайда, жанға қас. Өтірік сөз одағы пайда, иманға қас. Өткір пышақ қолға пайда, қынға қас. Асқар таудың өлгені, басын мұнар шалғаны, көктегі бұлттың өлгені, ас алмай таудан қалғаны. Ай мен күннің өлгені, еңкейіп барып батқаны, айдың шалқар өлгені, мұз болып тастай қатқаны, қара жердің өлгені, қар астында қалғаны, өлмегенде не өлмейді, әлімнің қаты өлмейді. Бірі етек, бірі жең болған, ежелден саған ел болған, орта жүзден кісің жоқ, найзасының ұшы алтын, кіші жүзден кісің жоқ. Енді бұған қарап тұрғаннан басқа қылар ісің жоқ. 20 деген жасыңыз ағып жатқан бұлақтай, 30 деген жасыңыз жарға ойнаған лақтай, 40 деген жасыңыз ерттеп қойған құр аттай, 50 деген жасыңыз о да бір көшкен ел екен, 60 деген жасыңыз қайғылы мұңды күн екен, 80 деген жасыңыз қараңғы тұман түн екен, 90 деген жасында ажалдан басқа жоқ екен. Қазақтың қаны Абылай, ақ иықты аспанға, ұшпастай ғып торлады, құлағанға ұқсайды қазақтың қамал қорғаны. Қайғырмаңыз ханзадам, айтпасыма болмады, батырың өтті бөгенбай, қиядан қиқу төгілсе, аттың басын тартпаған, қисапсыз қол көрінсе, қорқып жаудан қайтпаған, қазақ деген халқынан, батыр шыққан даңқынан, қарсыласқан асылдар қорғасындай балқыған, батырың өтті бөгенбай, бұтақты мүйіз бұғысы саласында жайылған, мылтық атқан мергені, киігін қойдай қайырған, құланы құлындай тулаған, түлкісі иттей шулаған, қыс қыстайтын жеріңді сол сықылды тау қылған, батырың өтті бөгенбай. Асу салған тас бұзып тарбағатай белінен, қол қондырған қос тігіп борлы деген көлінен, қалмақты шапқан шулатып ақ шәулінің өрінен, қоныс қылған найманға бәрін қуып жерінен, батырың өтті бөгенбай. Қаракерей қабанбай, қанжығалы бөгенбай, қаз дауысты Қазыбек, Шақшағұлы Жәнібек, ормандай көп орта жүз, содан шыққан 4 тірек, тұғыр болған сол еді. Сіздей төре сұңқарға, бәйгелі жерде бақ болған, сіздей жүйрік тұлпарға, қайғырмаңыз ханзадам, келмей тұр аузым айтарға. Батырың өтті бөгенбай, өкпе қылған ел үшін, жауда кеткен кек үшін, қазақтың абырой-арына сарып қылған бар күшін. Қайырлы болсын қалқына, сабыр қыл, ойлап келмесін. Қарияң келіп жырлап тұр, еңбегі сіңген ер үшін, батырың өтті бөгенбай. Әлемді түгел көрсе де, алтын үйге кірсе де, аспанда жұлдыз аралап,
ай нұрын ұстап мінсе де, қызыққа тоймас адамзат. Әлемді түгел білсе де, қызығын қолмен бөлсе де, қызықты күні қырындап, қисынсыз күйге түссе де, өмірге тоймас адамзат. Жақындап ажал тұрса да, жаныңа қылыш ұрса да, қалжырап көңіл қарайып, қарауытып көз тұрса да, үмітін қоймас адамзат. Қорғанды шаһар қаласын қазақ білмес, сарт білер. Төс айылдың батқанын иесі білмес, ат білер. Ер жігіттің қадірін ағайын білмес, жат білер. Қойға қошқар құт болса, қозы құрттан өлмейді. Қой бітерде қотан шит, бөріге қой бермейді. Ауылда адам бар болса, ауыл ала болмайды. Ел иесі құт болса, халқы ала болмайды. Үлгісіз сөз болмайды, матасыз бөз болмайды. Сөз ұғарлық ер болса, айтылмас шын сөз болмайды. Алтындай асыл сөзіңді қадіріне жетіп бағалап, тыңдайтын ер кез болмайды. Биік тауға жарасар ығынан тиген панасы, терең сайға жарасар тобыл ғылы саласы. Ер жігітке жарасар қолына алған найзасы, би жігітке жарасар қалқына тиген пайдасы. Ақсақалға жарасар тілеу қорлық айласы, бәйбішеге жарасар еміздік деген сабасы, келіншекке жарасар емшектегі баласы. Қыз 15-ке келгенде шашынан көп жаласы, бұл жалғанда бір жаман ағайынның аласы. Әй заман-ай, заман-ай, түсті мынау тұман-ай, істің бәрі күмән-ай, баспақ тана жиылып, фәни болған заман-ай. Құл-құтандар жиылып, құда болған заман-ай, арғымағын жоғалтып, тай жүгірткен заман-ай. Азаматын құлапты, жұрт талық болған заман-ай. Арғымақтың жалы жоқ, жабылар жалыменен теңелер. Жақсылардың малы жоқ, жамандар малыменен теңелер. Арғымақ жалғыз, ер малсыз, Алланың аманат қойған нәрсесі, қай күн алары болжалсыз. Ханға жауап айтпасам, ханның көңілі қайтады. Қандыра жауап сөйлесем, халқым не деп айтады. Хан Абылай, Абылай, қайғылы мұндай хабарды сұрамасаң не етеді? Сұраған соң айтпасам, кісілігім кетеді. Енді айтайын тыңдасаң, маған қаһар қылмасаң, қарағай судан қашып, шөлге біткен бір дарақ, шортан суға шыдамсыз, балықтан шыққан бір қарақ. Ойлама шортан ұшпас деп, қарағайға шықпас деп, күн батыстан бір дұспан, ақырда шығар сол тұстан. Өзі сары көзі көк, бастығының аты поп. Күн шығысқа қарайды, шашын алмай тарайды. Құдайды білмес, діні жоқ, жамандықта міні жоқ. Осы сынды бір кәпір, аузы басы жүн кәпір, жаяулап келер жұртыңа, жағалы шекпен кигізіп, балдымай жағар мұртыңа, жемірлерге жем беріп, ел қамын айтқан жақсына, сөйлетпей ұрар ұртына. Бауыздамай ішер қаныңды, өлтірмей алар жаныңды, қағазға жазар малыңды, есепке алар барыңды, еліңді алар қолыңнан, әскер қылар ұлыңнан. Тек сізді төрге шығарып, басыңа ол күн туғанда, теңдік тимес қолыңнан. Бұл айтқан сөз Абылай болмай қалмас артыңнан, естісең міне қартыңнан. Қалдан менен ұрысып, жетігіндей сүрісіп, сондағы жолдас адамдар, Қаракерей Қабанбай, Қанжығалы Бөгенбай, Шақшағұлы Жәнібек, Сіргелі Қара Тілеуке, Қарақалпақ Қылышбек, Текеден шыққан Сатай бөлек, Шапрашты Наурызбай, Қаумен, Дәлет, Жәпек Батыр қасында, Баг дәулеті басында, Сеңкібай мен Шойбек бар, Таңсық Қожа Мәмбет бар,
Қас қараудан молдабай қатарда жақсы қалдырмай, Есенқұл батыр ішінде өңкей батыр жиылып, Абылай салды жарлықты, қалдан қанды қашырып. Шеп салған жерін бұздырып, ұрыстық атты қыздырып, Қасым ханның шешесі хан Абылай алғанды, жабы деген қалмаққа тырнағын қатты батырды. Бұзылып қалмақ кеткен соң, өңкей батыр жиыл деп, хан Абылай шақырды, бір төбеге жиылды, құм төбедей үйілді, бөліске олжа түссін деп, хан Абылай бұйырды. Басыңа біткен күніңіз, құтты болсын ұлыңыз. Хан Абылай атандың, дүниеден шықпай мініңіз. Алтын тақтың үстінде 300-дің басын құрадың, жетім менен жесірге ешбір жаман қылмадың. Әділетпен жүргіздің, әдепті іске кірдіңіз. Арманың барма хан ием, мәртебелі төбеге жауыңды алып жайладың. 7 күн кіріп ұрысқа, өлімге басты байладың. Айтар сөзім осы дүр, ақылың бар хан едің, мұның түбін ойлағын. Атам болған 25, қызықты күнде қыздырған, асуды талқан бұздырған, қыз дауылды көргенде бұлаңдатқан 25. Төстен қашқан түлкідей сылаңдатқан 25. Күлдір-күлдір кісінетіп, күреңді мінген 25. Күрең тісін қасқайтып, сұлуды құшқан 25. Іздесең де табылмас, кәрілік шіркін не қылмас. Аяғыңды баса алмай, келін бала келгенде, аузыңды аша алмай. Уақыттың ісі қиынды, уақытымыз жеткен соң, айтып айтпай немене, мезгіліміз өткен соң, жайнап тұрған қызыл шоқ, су құйылып өшкен соң. Жайнап жүрген заманым, басымнан бүйтіп көшкен соң, уақытым жоқ, не айтайын, уақытым менің өткен соң, уақытымның өткені, мезгілімнің жеткені, қатты тамақ шайнарға, мен пақырда тіс барма, арыстандай ақыруға, бәденімде күш барма. Құбылып тұрған бәйшешек қурай болар солғанда, ақиық бүркіт төмендер екі қанатты алғанда. Сөге көрме Абылай, мен пақырда сын барма, уақытым мұндай болғанда, уақытым кетті басымнан, хан Абылай атанып, жайнап шықтың жасыңнан. Мейманасың толғанда, уақытыңыз болғанда, қарашың қашар қасыңнан, ханның жақсы болмағы, қарашының елдігі. Қараша қалқы сыйласа, алтыннан болар белдігі. Жақсы жігіт ұл туса, патшадан болмас кемдігі. Айтсам сөзім таусылмас, тоқталсын сөзім ендігі. Әй Абылай, сен 11 жасыңда, әншейін-ақ ұл едің. 15 жасқа келгенде, арқада Әбіл-Мәмбет төренің түйесін баққан құл едің. Абылай атың жоқ еді, сабалақ атпен жүредің. 20 жасқа келгенде, оны да көрген жерім бар. Жаныс Қарабайдың қолында түнде туған ұл едің. 25-ке келгенде, бақты берді басыңа, тақты берді астыңа. 30 жасқа келгенде, дүниедей кең едің. 35 жасқа келгенде, қара судың бетінде сығылып аққан сең едің. 40 жасқа келгенде, алтынды тонның жеңедің. 45-ке келгенде, жақсы жаман демедің. 50 жасқа келгенде, 300-дің баласының атының басын бір кезеңге теңедің. 55 жасқа келіпсің, 55 жасқа келгенде, жақсы болсаң толарсың, жаман болсаң маужырап барып соларсың. 65 жасқа келгенде, әрбір атқа қонарсың. Жұмсасаң бала тіл алмас, қатының қарсы шауып ұялмас.
Әр нешік күнің сол болар, еңкейіп орақ орарға, тоңқайып масақ терерге. 70 жасқа келгенде, 70 деген жел екен, шала ауырып бір екен. 75 жасқа келгенде, жылуы болмас қойынның, қаруы болмас сойылдың. Өлмесең де жойылдың, әр атаққа қойылдың. 80 деген сор екен, шында бұрған пері екен. 85 жасқа келгенде, екі қара көзді алар, ауыздағы сөзді алар, бойыңдағы әлді алар, бетіңдегі нұрды алар. Бойыңдағы шырды алар, аузыңдағы тісті алар, бетіңдегі түсті алар, қолыңдағы істі алар. Өлмегенде нең қалар? 95 деген тор екен, дүйім жанның қоры екен. Қарғиын десең, екі жағы ор екен, найза бойы жар екен. Түсіп кетсең түбіне, түбі жоқ терең көл екен. Ел қонбайтын шөл екен, келмей тұғын немекен. Көпшек санды, күреңді табияға жаратқан, 40 сан қара қалмақты жарлығына қаратқан. Ай балтасын алтын менен булатқан, алафасын арттырып, арпалап атты қонатқан. Лабашы деген бір еліні анты менен улатқан. Ераншы мен серенді тозғындатып шулатқан. Беріштесін жұрт үстінен дулатқан. Еңсесі биік боз орда салтанатқа орнатқан. Болаттан шеге соқтырып, шағыр ағын торлатқан. 3 бу ерден бек дарун жасыл көлге мәслихатқа келтіріп, мыс табаққа толтырған. Қазығын қалайыдан қақтырып, тоқпағын сомалтынан соқтырып, нықара күміс шаптырып, былғары саба пістіріп, шынаяқпен іштірген. Орындығын оймыштап, ою нақыш салдырған. Сандығын сары алтынға малдырған. Көшсе 40 арта алмас, 40 мың атан тарта алмас. Қызыл аяқ мал жиып, қалижесін алдырған. Алғын шағын арқалап, бетіне бедер қамқа салдырған. Туырлығың қара кес, толылы бір түңлігің. Ұшағадан ұстатқан, байтағың байып мал беріп, байрақты жерге қыстатқан. Ғаділдігін нау шеруан ғаділге жеткерген. Жомарттылығын хатымтай жомарттан өткерген. Күнде мемхан күзетіп, кесеклеп ет берген. Имандының ісіне қарап бет берген. Бір құдайдың дидарын сен көрмесең кім көрер? Табандасқан дұшпанға күнінде қылыш жауып өткерген. Ай, айтамын, айтамын, мінген атың айтамын. Құлында емген, тай емген, құнанында арда емген. Дөненінде үйреткен, жібектен арқан сүйреткен. Бестісінде белі күшті болсын деп, 5 байталға салдырған. 6-сында аттай мұрнын танатқан, 7-сінде жетіп құлан шалдырған. 8-інде серке сан деп атанған, 9-ында тола семірген. 10-ында оқ-жыландай қарғыған, ойнай басқан аяқтым. От орындай тұяқтым, қиғаш қамыс құлақтым. Саптаяқтай еріндім, сарымсақтай азулым. Сауырсын кере қараған, кекілін қыздай тараған. Тостаған көзді торыны, топ қарамай мінсене. Еліңнің қамын жесене, есіліп кеңес айтсана. Айта да айта кетсін жұртына, мұздар да мұздар қатсын мұртыңа. Еш келмеді қыртыңа, кең Абылай, кең Аям. Шұбар ағаш, құба жон, мекен еткен шөлде аям. Телі менен
тентегің, иіліп алдыңа келді аям. Көшер едің көш бастап, көшкеніңде қиғаштап, қатар-қатар нар тіркеп, қалы кілем жаптырып, қайрақ қалса тастатпай, алып келді таптырып. Қыздарыңа қызыл ала тон кигізіп, қырмызыға малдырып, көшке жорға мінеді, жол үстіне салдырып. Бәйбішелер келеді көш алдында, жалғыз-жалғыз бастырып, көшінің айдынына састырып, жолаушыны тоқтатып, саратанды бақыртып. Шаба кірсем сараяқ құйып берді мас қылып, жолаушыны өрге қырға қаңғыртып. Жолаушы айта барар, Тәшкен базарың зор екен, дәулеті оның шу екен. Су тілесе бал беріп, сарты екен бәйбіше, қалдияға жұртына өрнекті екен бәйбіше. Зәуремен батпадай келбетті екен бәйбіше. Көк көгершін, көгершін, көк кептер ұшар жем үшін, көгала қалқан жамылып, ерлер жортар мал үшін. Тең үшін, тең үшін, терек кестім сал үшін, теңіз кештім мал үшін, қаңтардан қалдым кім үшін. Жиынға барып қорландым, тең құрбымнан кем үшін. Аллаға қарай зарландым, төрде тұрған сілкі бала байландым. Еділдің арғы жағын 6 ай жүріп айландым. Сал перінді жылқы үшін, естектен құлалалы көп жылқы айдап алдым бермеген. Жылқы есі келмеген, келсе дағы бермек жоқ. Алладан құқым келмей өлмек жоқ. Бағаналы орда, бас орда, байсал орда қонған жұрт. Қара түлкі, қармалжын, қас таспай киген жұрт. Ақ саратан аспалап, ел жайлауға шыққан жұрт. Қақтың жолын күзетпей, жамандықты ұққан жұрт. Бас аяғың бай болып, бәсеке дәурен сүрген жұрт. Бай төбетің маңқылдап, байсал тауып үрген жұрт. Туырлығың қара кес, тура болған жұрт. Тоқтың келсе саспаған, шоралар сауымын ішіп тауыспады. Ағар бұлақ сүтті жұрт. Көп жылдарға бек сақтап, есенде есен болған жұрт. Бағаналы орда, бас орда, байсал орда қонған жұрт. Мамырап ел болып, байсалды жайлау табылды. Көлдей қамқа төсеніп, көрікті ханым түскен жұрт. Ханым берген қамқа тон, жырау киіп кеткен жұрт. Іңкарлар алшаңдап, атпен тойға келген жұрт. Көріп туған көкшетай, көре астында ат болған жұрт. Көпке қоныс берген жұрт, көбең байлар семіріп, көк бақары болған жұрт. Көңілдестер би болып, көпке кеңес айтқан жұрт. Ханымыз отыр ақ ұрып, халқыңыз отыр бас ұрып. Сабаны әкел ордаға, Құран оқыт молдаға. Ханның сөзі түзік деп, орынсыз сөзді жолдама. Бұрынғы өткен бәр өлді, қарсы болма Аллаға. Төле Қазыбек кісіміз, жақсы жаман кішіміз. Бұл сөзіме түсіңіз, дәміңізді ішіңіз. Риза болсаң Құдайға, түзелер сонда ісіңіз. Бұл кісі жылқымен бірге бір ат берсін. Май бар 2 жылғы құрат берсін. Берсе ренжімей берсін. Ренжитін болса егер, астымдағы көк шолаққа Құдайым қуат берсін. Өзіңде жоқ болса батырларынан сұрап берсін. Аузында тісі жоқ қартаң болып жүрмесін. Барған кісінің шылбырын үзер, тарпаң болып жүрмесін. Қылаңдығы базардың шаңқан бөзіндей болсын. Сұлулығы төренің өзіндей болсын. Жүрісі бұқар жыраудың сөзіндей болсын. Алыстан келген асыл мұра. Ай, Абылай, Абылай, жеңбеген жауың қалмадау. Алмаған жерің аз қалдау.
Бетке алсаң, әсте қоймадың, алсаң, тағы тоймадың. Несібеңді елден ойладың, атаңды білмес құл едің. Ата тегіңді сұраса, арқар ұранды жат едің. Қай жеріңде төредің, жұлдызың туды оңыңнан, жан біткен ерді соңыңнан. Он сан алаш баласын, жусатып қойдай өргіздің, жұмсап жүрсің қолыңнан. Ай, Абылай, Абылай, 11 ғана жасыңда әшейін-ақ ұл едің. 15 жасқа келгенде Әбілмәмбет төренің арқада жүріп қаңғырып, түйесін баққан құл едің. Абылай атың жоқ еді-ау, сабалақ атпен жүр едің. Оны да көрген шерім бар, Жаныс Қарабайдың қолында түнде туған ұл едің. 25-ке келгенде бақыт қонды басыңа, тақыт келді астыңа. 30-ға әбден келгенде кең дүниеге кенелдің. 35-ке келгенде қара судың бетінде соқтығы баққан сең едің. 40 жасқа келгенде алтын тонға жең болдың. 45-ке келгенде жақсы жаман демедің. 50 жасқа келгенде 300-дің бар баласын бастап өзің келдің де аттарының бастарын бір кезеңге тіредің. 60 жасқа келгенде жақсы болсаң толарсың, жаман болсаң маужырап, жөнжіп барып соларсың. 65-ке келгенде әрбір атқа қонарсың. Жұмсасаң балаң тіл алмай, қатының қарсы шабар ұялмай, көрген күнің сор болар. 70 жасқа келгенде жаңылып сөзден қаларсың. 70 толған жел екен, шала ауырғанмен тең екен. 75-ке келгенде жылуы болмас қойныңның, қауқары болмас сойылыңның. Селкілдеп тірі жүрерсің, қатардан шығып аулақтан, жан құлазып қаларсың. Сақал шашың желкілдеп, мүжіліп әптен боларсың. Әудем жерге жүре алмай, біреуге жүк боларсың. Өлмесең де жойылдың, ар атаққа қойылдың. 80 деген сор екен, шында бұрған пер екен. 85 жасқа келгенде екі қара көзіңді алар, аузыңдағы сөзіңді алар, бойыңдағы әліңді алар, бетіңдегі нұрыңды алар, тәніңдегі шырыңды алар, саудыратып тісіңді алар. Өлмегенде не қалар? 95 деген тор екен, дүйім жанның қор екен. Қарғиын десең ұмтылып, екі жағың ор екен. Найза бойы жар екен, түсіп кетсең түбіне, түпсіз терең көл екен. Елсіз жатқан шөл екен, келмей тұғын неме екен.